Шұғыл шақырылым бағдарламасы көрсетілімінің демеушісі Сейф Ломбард. Ұйымдасқан қылмыс пен күрес басқармасының қызметкерлері стоп трафик атты операция жүргізу барысында қаладағы сауналарды тексерді. Аталмыш шара кезінде 3 жеңгетайлық факт анықталды. Қаладағы сауналардың бірінің әкімшісі 28 жастағы азаматша жеңіл жүрісті қызды клиенттерге шақырып бергені үшін 1000 теңге ақы алғаны үшін ұсталып отыр. Сауна әкімшісіне қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 309 бабымен қылмыстық іс қозғалды. Жалпы оңтүстік Қазақстан облысы бойынша 16 факт тіркелген. Оның ішінде адам саудасына қатысты 4 жайт, 15 жеңіл жүрісті бойжеткен арнайы есепке алынған. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары күндіз сағат 10:30 шамасында алдыңғы айнасы күңгірттелген Нива автокөлігін байқап, Темірлан тас жолының бойындағы тойхананың алдында тоқтатып алады. Жүргізуші тәртіп сақшыларына құжат көрсетуден бас тартқан соң оқиға басына ішкі істер департаментінің баспасөз қызметін шақыртқан. Камераны көрген жүргізуші кінәсін мойындап, тәртіп сақшыларына құжаттарын берді. Сәйкесінше жүргізушіге қатысты көлігін күңгірттеген үшін әкімшілік хаттама толтырылды. Бірінші сәуір күні Шымкент Қызылорда тас жолында жүк көлігі жол жиегіне шығып кетті. Алдын ала болжам бойынша жүргізуші жолда ұйықтап кеткен. Тас жолдың шетіндегі қоршауды қиратқан жүргізушіге айыппұл салынуы әбден мүмкін. Оқиға орнында абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Келді бәрі сызып кетті. Аспан аймағы, жарқыраған күн асты. Жерімізге нәр берген, о заманнан кен, байтақ даламнан елімнің ақ ниетін қабыл ал, ұрпағым. Сейф Ломбард, құндылық қоры.